Тапсырысты рәсімдеу үшін басты бетке кіреміз. Бізде екі каталог бар: магазин және маркетинг. Магазин каталогын алсақ магазинді, маркетинг каталогын алсақ маркетингті басамыз. Дәл қазір бізге маркетинг каталогынан таңдау қажет. Өзімізге керекті өнімдердің барлығын таңдап аламыз. Барлығын себетке жинаймыз. Себетке данасы қолдануды басамыз. Өзімізге керекті өнімдердің барлығын осылай таңдап шығамыз. Себетке жинап болған соң тапсырысты рәсімдейміз. Ала кету функциясын басамыз. Егер біз ол өнімдерді алып кететін болсақ, бізге керекті офисі бар қалалардың барлығы осы тізімде тұрады. Адрестің үстін басамыз. Қазіргі төлем тәсілі Каспи. Тапсырысты растау. Мына бет тексеруге беріледі. Тексеріп болған соң тапсырысты растауды басамыз. Каспи сілтемесі арқылы Каспиге кіріп төлемді жасаймыз. Тапсырысқа өтуді басамыз. Мінекей, төлем сәтті аяқталды.